30 жыл шыдады, тағы шыдасын. Алматы облысында жылуға жармаған жұртты жуатуға келген әкім осылай деп тағы жылатты. Тәуелсіздік алғалы газға қол жетпеген қарашаға жаздың басында атқамінерлер уәдені үйіп төккен екен. Қыркүйекте көгілдір отынға қарық боласыңдар деп қадап айтыпты. Мұны естіген жандар тіпті пештерін бұзып тастаған. Енді бүрсең қаққан бұқараның күні тоққа қарап отыр. Құрытырманың пайдасы жоқ, биыл газ жоқ деді бізге. 100% кіреді деген. Құбырларға қарап ауыр күрсінген ағайын арманымыз тағалдады дейді. Анығын айтсақ арман емес, әкімдік деген дұрыс болар. Себебі шенділер 5 ай бұрын сүйіншілетіп, күзде жылу қосылатын жар салыпты. Ол үшін әр пәтер 80 мыңнан жинап, кіреберістегі жүйелерді өздері орнатқан. Баспанашыны тарту үшін тіпті көп ақша төледік дейді тұрғындар. Қаншама жыл осы тоқпен қыздырылып отырдық мен енді. Қазір удай қымбат тоғымыздың бағасы кредит деп айтқаннан кейін әдет сетіп біз кредит алып кіргіздік. Міне енді пайда жоқ бұл тұрбаны не істейтін едім. 500 мың кредитін төлейін ба жоқ, мына светке төлейін ба жоқ, балаларыма нан берем ба? Құбырлар құрытыр, өйткені жылу қазандығы салынбаған. Әкімдіктегілер жазбасында елдің есін шығарып, мына жердегі қойманы сүріп, орнын белгілепті. Бірақ көріп тұрғандарыңыздай ешқандай жұмыс басталмаған. Кеңдал ауылындағы 100-ге жуық отбасының мұңы бұл. Кейбірі бұл уақытқа дейін тоқпен жылынып келсе, басым бөлігі ағаш құшақтап көмір тасып күн кешкен. Бірақ биылғы қысты қалай өткізерін білмейді ал. Себебі атқамінерлердің айтқанына сеніп, пештерін бұзып тастаған. Пештің құбырын бәрін, системаның бәрін бұзып қиып тастадым ғой. Енді қалай жағам деп отырмын, енді басым қатып отыр. Ал енді қайттан көмірге көшмен оны қайттан переделывать етуім керек қой. Оның бәрін ақша керек. Ал енді қыс келіп қатты аяз болғанда электр қуаты жетпей қалады. Бойынан бұрын жаны жаураған жұртты жұбатуға ауылдық округ әкімдігінің өкілі келді. Бірінен соң бірі базынасын айтқан бұқараны тыңдауын тыңдады ғой. Сөйткендегі сөзі мынау. 30 жыл өмір сүрді, сүреді өмір. Өз құлағына өз сенбеген қараша мұны естіп қаһарына мінді. Ақыр соңы орынбасар көпшіліктің әлгі уәдені аспаннан алмағанын мойындады, бірақ мәселенің неліктен туындағанын түсіндіре алмады. Мердігер компания ПСД жасалынып біткеннен кейін бұйырса күздігіні бәрі тұрғын, күздігіні газ кіргізіледі деген. Мен көктемнен бастап жүгіріп жүріп, бізге берген тапсырма бойынша біз көрсетіп бердік. Біз де күтіп отырмыз. Сельский округтің ол енді біздің құзырымызға жатпайды. Ол ауданнан кәдімгі оператор бюджетный программа, это ЖКХ. Пожалуйста, все вопросы ЖКХ. Ал аудандағы жауаптылар таңнан бері шақырғанмен төбе көрсетпеді. Әрең дегенде телефон арқылы тілдестік. Ағайын бізбен ақылдасқан жоқ, асығыстық жасап саған өздерінің кінәсі деп міз бақпады. Ол кісілер бізді шақырмай құбырларын жүргізіп алған, ескі пештерін өткізген, ауданнан пештеріңізді өшіріңіздер деп бұл жерде айтылған жоқ. Біз қазандық апарып орнатып бере алмаймыз деп жобамыз әлі аяқталған жоқ. Жобалау жұмыстары қараша айында бірақ бітеді екен. Демек қазандық құрылысы келесі жылдың еншісінде. Ел енді қайтпек деген сауалымызға аудандағылар ештен пеш жақсы деп жауап берді. Тек онсыз да қалтасы тесілген тұрғындар қарамұржаны қайта орнату үшін қаражатты қайдан табарын білмейді. Айзада Оразалы, Мәди Шыңғыс, Еуразия 1-арнасы, Алматы облысынан.